Дәрігер роботтар қол темір науқасты қалай сауықтырады? Британия оқушылары жарыс көліктерін құрастыруда. Камерасыз күзет, қас күнімдерге қарсы тұратын жаңа жүйеге қаржы жинау басталды. Армысыздар, 24 кезет арнасының эфирінде Пранет бағдарламасының кезекті шығарылымы. Әдеттегідей жаңа технологиялар, концепттер мен гаджеттер жайлы. Хабарымыздың басым бөлігін Ұлыбританияда өткен робот техникасы апталығында ұсынылған жаңа өнімдерге арнаймыз. Лондонда бірер күн бұрын робот техникасы апталық аяқталды. Аталған саладағы өнертабыстармен жақын танысу мақсатында адамдар көрмеге жан жақтан ағылған көрінеді. Robotics and Autonomous Systems ұйымының сарапшыларына сенсек, алдағы 5 жылда роботталған техника нарығындағы ақша айналымы 60 миллиард ақш долларына жетеді. Бұл ойды қуаттаған Ұлыбританияның бизнес инновациялар департаментіндегілері робот техниканы болашақтың негізгі технологиясы санайды. Көрмеге қойылған роботтар 5 категорияға бөлінген. Атап айтсақ, хирургия, автономды машина, дала жұмыстарын орындаушылар, пилотсыз өздігінен қозғалатын аппараттар мен мектеп және білім беру саласына арналған роботтар. Емші роботтар – бұл болашақты болжау емес, қолының шипасы бар қолтемірлер көрмеде көптеп таныстырылды. Мәселен, медицинада алғаш рет робот 25 жыл бұрын қолданылған екен. Содан бері бұл салада айтарлықтай ілгерілеушілік байқалады. Дәрігер қолтемірді алғашқылардың бірі болып Ұлыбританияның Гай хоспиталінің қызметкері Брайан Дэвис ұсынды. Оған машина қуық асты безіндегі ісікті сылып алу үшін қажет болған. Енді міне роботтардың қарамағында өскен балаларды таң қалдырудың өзі қиын. Жүргізушісіз басқарылатын көлік пен шағын және ақылды ойыншықтарға олардың еттері әбден үйренген. Бұл жүрекке операция жасайтын робот Лондондағы Империя колледжінің ғалымдары қан айдау жүйесінің мөлдір үлгісін жасай алған. Жүрек пен тамырға операция жасау барысында өнертабыстың көмегімен арнайы стендтің орнатылғанын байқауға болады. Қалыпты қан айналымын қамтамасыз ету үшін стенд артерияның ашық болуын қадағалайды. Катетерді қан тамыр арқылы алып өтпек болған адам ғана бұл күрделі операция екенін түсінеді. Өйткені қан тамырының иірімдері көп, құрылымы күрделі. Роботтар міне сол сәтте көмек қолын созуға дайын. Әсіресе хирургпен бірлесе операция істесе оның маңыздылығы артады. Лондондағы робот техника апталығында оқушыларға көлік құрастыру ұсынылды. Бұл оқыту бағдарламасы болып табылады. Көрмеге келуші жастар автокөліктің дизайнын жасап, оның кейбір бөлшектерін 3D принтерде басып шығарған. Дизайнды жасау керек, кейін оны басып қалайша жан бітіруге болады деген ой келеді. Бәрі де оңай. Оқушылар тәжірибе барысында үжді басу технологиясы жайлы біліп, робот техникасының принциптеріне қанық болады. Айтпақшы, көрмеде көлік құрастырудың жөні бөлек, оның оқушылар үшін маңызы бар. Үздік дизайн мен жүру қасиеттеріне ие көліктерге ақтық сынға жолдама беріледі. Кейін олар өзара жарысқа қатыстырылады. Бұл School Robot Challenge арнайы мектеп бағдарламасының алды ғана. Оның аясында оқушылар ақылды механизмдермен танысып, робот жасаумен айналысатындарға қолдау көрсетіледі. Камерасыз күзет Indiegogo краудфандинг сайтында үйдегі қауіпсіздікті қамтамасыз ету жүйесіне басқа қырынан қарауға мүмкіндік беретін жаңа жобаға қаржы жинау науқаны басталды. Ксандем жүйесі алдымен үйді күзету үшін қажет. Бұл 10 датчиктен тұратын жиынтық. Розеткеге қосылған сәтте бөлмені радио жүйелікпен орап алады. Орталық басқару блогы интернет желісіне қосылған. Ол мәліметті өңдеп, иесінің мобильді телефонына жібереді. Ұры қары үйге кірген жағдайда Ксандем оның тұрған жерін жарты метр дәлдікпен анықтап береді. Көбіне өз мүлкін қорғап қалу үшін адамдар камераларды қолданады. Алайда олардың көптеп таралуы қорғанысты да әлсіретіп жіберді. Камераны бұзып, мұндағы сигналды өз мақсатында қолдануды қарапайым адамның өзі біліп алған. Ал Ксандем барынша қорғалған екен. Жүйе арзан емес. 10 датчиктен тұратын жиынтық $475 бағаланып отыр. $575 төлесеңіз, 15-ін бірақ аласыз. Әзірге осы. Алдағы шығарылымда да осы текте жаңалықтарды назарларыңызға ұсынатын боламыз. 24 кезе тарнасының эфирінде келесі жүздескенше.